Осы жылдың маусым айында Түркістан қаласында өткен ұлттық құрылтайдың екінші отырысында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстандағы жүйелі идеологиялық жұмыстың негізгі 8 бағытын белгіледі. Осыған орай Халық партиясының солтүстік Қазақстан облыстық филиалы дөңгелек үстел ұйымдастырды. Іс-шараға партия мүшелері, ардагерлер мен жастар жиналды. Отырыс барысында партия өкілдері жүйелі идеологиялық жұмыстың бағытын, оның көзқарасын жеткізуге тырысты. Сонымен қатар кездесуге қатысушылар мемлекетте болып жатқан процестердің маңыздылығын Бұл осы құрылтайда біздің президентіміз өте өзекті мәселелерді көтерді. Ең басты ол халықтың рухани сана-сезімін қалыптастыру. Сондықтан президент келесі ойды ортаға салды. Қазіргі уақытта барлық тарихшылар Қазақстанда, шетелде қазақ жерінің, қазақ елінің тарихын зерттеп жатқан 7 томдық кітапты дайындап жатыр. Мен ойлаймын, осы кітап арқылы жаңа Қазақстанның азаматтары нағыз әділетті тарихпен танысады деп.